Сондай-ақ Нидерланды корольдігінен келген делегация жылжай кешенін аралады. Басты мақсат – Ақтөбе облысының ауыл шаруашылығы саласын дамыту. Кешен жұмысын бақылаған делегация құрамы университетте кездесу өткізіп, алдағы жоспарларымен бөлісті. Толығырақ тілші тарқатады. Қызанақтың бұл түрі мерлис деп аталады. Жылжайда сондай-ақ черриде егілет. Сұрпы бөлек, дәмі өзгеше. Нидерланды корольдігінен келген меймандар жылжай кешеніндегі көкөністің күтімімен бапталуына назар аударды. Халықтың сұранысына сай елді пайдалы өнімен қамтамасыз етіп отырған серіктестіктің жұмыс ауқымы кеңей түспек. Я очень рад, что приехала большая делегация. Үлкен делегациямен осында келгенім үшін өте қуаныштымын. Бұл менің екінші сапарым. Біз тұрған жылжай өте табысты әрі ауқымды жоба. Қазақстанның басқа да қалаларында жалғасын табады. Елдің экономикасын көтеру үшін маңызды қадам болмақ. Айтып өтейік, жылжай 2019 жылы қолданысқа берілді. Инвестициялық жоба аясында 10 гектар аумаққа қызанақ егілген. Қазір айына 700 тоннадан аса өнім алып отыр. Көкөністің 70% Ресейге, 30% Ақтөбе облысы мен басқа қалаларға жіберіледі. Қазақстанның географиялық орналасуы жылжай шаруашылығына қолайлы, дейді мамандар. Тепличный комплекс был построен в двух этапах. Бұл жылжай екі кезең бойынша салынады. Қазір 10 гектары қолданысқа берілген. Алдағы уақытта 20 гектарын салуды жоспарлап отырмыз. Жылжайға көбінесе қазақстандық кәсіпкерлерден сұраныс жоғары. Өнімді экспорттау кезінде елдің географиялық тұрғыда орналасуы әсер етеді. Одан соң делегация құрама Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінде бас қосты. Кездесу барысында агроөнеркәсіптік кешендегі ынтымақтастықтың өзекті мәселелері талқыланды. Нидерланды өкілдері облыстағы экономиканың даму мүмкіндіктерін жан-жақты саралап, жылжай нысандарын кеңейтуге қаржы бөлуге дайын екенін жасырмады. Гүлия Айтуғанова, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.